Беріп қойыпты. Жерден беріп қойды. Рахмет сізге. Мен Алла Тағала қанша жайылып жүрсе, шөп қурамайды. Осы жерде мені қысы жазы көгеріп тұрады, қурамайды. Мына жақтан қойшының жылқы малдары келеді, аттары келеді, сиырлар келеді. Сиыр, ат, қай жерде шөп бар, келеді. Сен қорысаң да келеді. Мен қорыма деймін балаларға, айдаба деймін, жүре берсін. Ол Алланың берген несі ғой. Әне, осы кетіп бара жатқанда көрің, ана ол осы жерге айдап келеді. Жол бәрі жол болып қалған бүйтіп. Айдап келіп, осы жерге жайып, осы жерге кетеді. Бұл жер көгеріп тұрады, ана жақ қурағаннан кейін көгермей қалады да. А егер жеп тұрса, сол көгереді. Соны жайып келсе, тояды, жайып келсе, шақырады и шөп те болады. 7 километр жер болмаса, не жетпейді? Кім қазір арқандайтын жер таба алмайды адам. Иә, иә.